Шымкент қаласы Ақжайық мөлтек ауданынан көне ғасырлық заттар табылды. Жергілікті тұрғын жертөле қазып жатып, ойламаған жерден бір тостағанмен шәйнекті тауып алады. 1,5 метр тереңдіктен шыққан жәдігерлер өте көне. Археологтардың пікірінше, бұл заттар 10-шы ғасырға дейінгі уақытта кірпіштен жасалған. Өйткені ешқандай өрнегімен бедері жоқ. Дөңгелек пішіндес. Өкінішке орай үйесі көненің көзін жер қазып жатқанда аңдамай сындырып алыпты. Өйткені мұны тас деп ойлаған. Құрылыс жүргізіп отыр едім. Сол құрылыстың ішінен подвал қазғанбыз. Сол подвалдың астына 1,5 метр тереңдіктен осы көне заттар шықты. Елі болдым екен бұл жерде бұрын 1,5 метр тереңдіктен ағып жүрдім да мына заттар.